Дай. Алло. Барма? Жүр, Бека. Бека. Эй, чыгып кел, чыгып кел. Чыгып кел. Чыгып кел. Чыгып кел. Баха. Просто баха. Неге жамай жатып? Немене? Майда су бар. Не? Кумбагар май булыш? Кеш ана кистер не сүйт, бизде ана кистер. Ана шиш бар. Ну, кок пойду ба? Ана кистер шиш бар. Ой, кирей. Оператор, оператор, ты смотришь, что ты? Құрметті құда құдағилар енді. Мына өз үйлеріңізді сезініп емін еркін. Өзіңіздер жоғал шығып жүрген. Амалың мәсіл.
musunuz? Ana bu kadın bir yana yapıyor soru. Profesyonel nasıl bir soru da? Çekil kalay bırak dedin. Allah'a şükür cazlar kıldık. Barışın bir pürücü bulduruk mu? Çimket kalay yıkıldı. Aynen. Aramızda en... Figura dese figura var. Kulak dese mırım var. Bak. Ha? Kim? Ravi. Kalay? Ravi. Ravi? Ravi. Kasayım ben okusayım. Yerva kırgızınızlar kırgızlar çıktı. Kazadan saklasın, düşmanın saklasın, şeytanın şerrinden saklasın. Allah cebe tele kalan benden saklasın, bakıtlar meselesini aldım. Amin. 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 Жок сен бул әйелге қолыңды тигізбе дейді екен. Үйкені екеуіңнің некен қиылған жоқ дейді екен. Сондықтан қазір екеуіңнің құтбадарыңды оқып, мен некелеріңді қиям. Сонан кейін барып екеуің немене ерлі зайыпты болады. Қатар бірдей келеді, бірден бір ешбір айырмашылығы жоқ. Болу дедік, сондықтан мұсылман болудың ең алғы шарты кәлима айтып, тілін кәлима айтып, кәлима шахадат айтып, тілін кәлимаға келтіру. Бұл өмірде дейді адам баласы «Ла иляха илляллах Мухаммед Расулуллах» деп тілін кәлимаға келтіріп жүрекпен бекіткен адам дейді. Намаз оқымаса да, ораза тұтпаса да түптің түбінде бұл жәннатқа кіреді дейді. Өйткені Алладан басқа тәңір жоқ, Мухаммед Алланың елшісі деп осы кәлима шахадат айтқан адам түптің түбінде жәннаттық дейді. Сондықтан біз ең басты шарты осы кәлимені айтуымыз керек. Сондықтан бірінші Жәнібек айтасың енді. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammed Rasulullah. Muhammed Allah Rasulullah. Muhammed Rasulullah. Muhammed Allah Rasulullah. Aha. Ali elde Rasulullah. Bana aitsin. Attın bu. Munkar. Munkar ayta oya. La ilahe illallah. Muhammed Rasulullah. Aa inşallah. Allah kabul etsin. Ali elde. Bu iki jastın. Ana. Jenibek'in özünün yoldası boladı. Және де үңкәрдің жолдасы болады, е? Солар айтады, айтасыңдар қазір. Мұна Жәнібектің жолдасы сен бір, сен айта ғой, бүйтіп айтасың. Бұл дүниеде халықтың алдында, о дүниеде қақтың алдында, бұл екеуінің қосылғанына куәмін деп айтасың, үш рет айтасың. Бұл дүниеде халықтың алдында,
Bu dünyada kalktın aldığında. Ol dünyada kalktın aldığında. Ol dünyada kalktın aldığında. Güvenmin. Güvenmin. Bu iki onun kostuğunda güvenmin. Bu iki onun kostuğunda güvenmin. Olsun üç mert ayı. Kalktın aldığında. Kalktın aldığında. Yani de o dünyada. Bu dünyada kalktın aldığında. Bu dünyada kalktın aldığında. Yedi bey. Yedi bey. Bu dünyada kalktın aldığında. O dünyada kalktın aldığında. Osu ikonu kosuğanla kuvamın. Al elde. Bu ikonu kosuğanla kuvamın. Bu dünyada halktan aldığında, o dünyada halktan aldığında. Bu ikonu kosuğanla kuvamın. Bu dünyada halktan... Bu ikonu kosuğanla kuvamın. Kuvamın. İnşallah Allah kabul etsin. Al elde buna enkar edin. Ой, это полно говорит, это не видно. Что ты думаешь? سنه الى انام حصالا بين الحلال والحرام كما حل الله تعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بن فيه ما تبا لكم من olsun ekeni oğundu және берекетті етіп екеуінің арасын тату және үнемі махаббаттыла көр екеуінің арасын араздастырып айырма я алла екеуінің арасына Hazreti Adam Ata men Havana'nın, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem men Hadişa'nın және Hazreti Halime мен Fatime'nin arasında татулық бере көр. Я Алла, бұл екеуіне дұрыс ұрпақ, зор денсаулық, ұзақ өмір және мол ризық бере көр. Я Алла, біздерге және дүние және ақыретте жақсылық беріп, тозақ отынан сақтай көр. Я Алла, Muhammed aleyhisselam'a üy içine yoldaşlarımın bağırlıklarına şahsılık bere gör. Amin. Gerek. Batasın yedi şimdiye bir koyu adam versin. Allah'ın başlarına amanlık büyük nasıllarına adaldık versin. Etliliğe dilevlerim kavur olsun. Bödünü de zor kalıp, kıravullay kor kalıp, kıdır gelsin kaslarına. Yüz bir atta kazıdan saktasın, şeytanın şerrinden, patşanın kerrinden. Allah cibe pele kalın, belden saktasın. Bakıtlı olunlar, kargadan dengeri savaşı. Başlık olsun, tümür yaslar uzak olsun. Atanalar arasında iki muhtazamat olsun. Niye kesin? Bizde mına endi bugün iki balanın toyu bolganısta osı ayta ketik neke turalı. Mına neke degen nesne bul jañ aytdı ana kisi on tüsünüp jatatın iş jok. Biz mına her nesnege bul İslam dinine kelsek saltımızdı jañ çatastırmamız kerekti. O saltı misal kazır men bir salt çıgaram. Ana bir ata bir salt çıgarat ütkeni her kezdin saltı her baska bolsa. Bul su ichu degen tek gana jañ okulgan nenin bir daleli bolup gana esepteleniyor. Eki balaga su ichkizu. Негизинде жаңа заңи түрде болу керек. Бұл да мемлекетіміз болғаннан кейін. Мемлекетіміздің жаңа Тамада. Домбыраңда. Ой. Қалмалағаны әлімен. Айналайын ағайын. Öğrenesin dağılsın, aşık gönül sarayın. Ata baba saldı ben, domraklı tağayın. Şaşır şaşır toyuna, şıktan barjan tağayın. Kutluk olsun toyların, kutluk olsun toyların. Arğınmakta jarayın dayıyla. Ey aynalayın ak gelin, ayın tursun oğlan. Şurtuzun tursun solundan. Batasına battandın atanağının kolundan. Kim boldun mı nekeye çartabılıp canımdan. Bağıtlatkan her adam ol ömürdün zanımdan. Kutlu olsun kadamın bak keziksin altından ayıp. Ey aynalayın ak gelin. Ülk
үлкендерді қадірлей, кесіп өтпе алдынан үзет жаса кәргей. Ханмен бірге оянып, дастарханды мәзірлей, ерте тұрған әйелдің бір сартық әрине. Ешесіңнен шықпасын маман берген тәрбие. Өз қолыңда келін жан бақытыңда бағында әйел ырыс әрге. Şaşırdı. Müzik üstünde işte 40 koltan alıp gerek. İlk dinge. Ya abi ne diye Şankaya'da ardın. 25 dinge de şart var. 25 dinge de şart var. Pazar onda orna nasıl? Afiçat kıvı. Nurka, bana kırdın. Сол имагаш таса бересің ғой. Мен ғой. Мана осы ауыл жынды тамадасы деген осы. Исламмен тасты жібей мен. Мында. Мана не ғой. Yani jastardın oturma bombrama ne ana gidiyemez. Bildiğimiz. Buna ataların batası gerek. Bütün bayrağımız sallamışlarımız atalarımızı diye kalkıra kaydık gerekse. Oyun toyun her kaşan ziyip olup, iki jastın kosağası berik olsun. İki jast bir bölüne serik olsun. Ömürler bakıt uzak jasap, mızgımas mahtabatı berik olsun. Yügegeler dost versin, yügegeler jast versin, destakın tola asıp versin, on tola basıp versin. Osu aytkan batam da bir Allah'ı koş kılsın. Amin. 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 Normal çöktün mü? Hı? O stülün sen giltirip otursun sen. Onun sen giltirip otursun. Ya o stülün sen giyip otur. Amin etsin. Abtukum da sık mı? Yaz gelse sikeli geldi. Buradaki bir sürü yapmış. Bu tamamen yıkılmış. Ay tuvalet takma. Ne güzel sefer. Bana bu yılda 2009 degen yıl bizden avulga ülke merekeli berekeli kutçuğun olup gelip otur. Osmen 5-6 otau nemereler dünyaya gelip jatır. Мен өз басымда да бір талай жер жүр, жер көрдім.
Осы қыз қуаш әр қайыстарыңыздың семьяларыңызда, отбасыларыңызда бола берсін. Әмин. Қыз қуашқа кенеле беріңіздер. Әмин. Мал бастарыңызға амандық, дендеріңіз сау, бақыт береке берсін. Әмин. Басыңызда осындай үнемі тақия болсын, қолыңызда сотовый Nokia болсын. Осы бүгінде болсын деп. Бүгінгі шаңырақ құрып жатқан 2 жастан туған немере шөберелер өзіңізден алмайтын копия болсын деп. Ал, ары қарай тілек кезең. Ха, кейін-кейін деп сағатым бар. Алла тойтамалақтар көбейіп, барлықтарыңызға бола берсін деп. Әмин. Al sakin, sen canlasın var kayın. Tamam, sen canlasın. Yeğine ben bırak katetim. Hani bakıyor, bakıyor, bağır. Старший лейтенант Мырза қарап қойыңыз. Удобно қарап қойыңыз. Позвание кесек старший лейтенант деп қойыңыз. Өсен. Сән келдіріп отырған жезде менің. Осы жақтың сәні келіп отырған. Осы толдың сәні мына Асанбек. Жаңағы шымды. Құранбай жезде Асан. Бүгін семья болуына тілектеспін. Қыз көпшіліктің беріп жатқан бата тілек адамның қарына Мусабыр, кенесізге шықты. Мусабыр, қолғасы болады.
videomuzda beraber. Şişe bundan mı bugün aldın? Bris, çift şişkente. Opel. Opel, çöpel. Şimdi kapı İki cilt var ne bu? Osmanlı abi aldım. Ana kütür. Sakatta toyda da toyda bir gibi alalım. Neftim. Kim toyda bir gibi mi? Kim de zaten. Bunlar bunlar şimdi toyun bir bozuk. Osmanlı toy sizinle dostu olabilirsin. Yekicak baktı olsun, insanlar manna cepsin olmuş, burada olsun. Yekicak'a da atanasına mirmandı, bildi olsun. Kodostan ağzında, Rosa Şevon, Silas, Kodostan Bey. Bir de hizmet asap veriyorsun, olsun. Zilanlarımıza, kersiyonlarımıza, zilan geosun, çıkıntıcı olsun. Olur, sifte koyma. Hayır, hayır. Надо там чикер. Чё, бұны қалай ішпейсіз? Бұны да бірақ жақсы жинала, болсын, ойлап тапты ғой. Адам еңбегі бар, бұны да адам сүнгенде сүйіп қалайды. Құда қаласа осы үйден дәметкен аруақтарға бағыштадым. Әмин. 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 Сіне қойдым істіген бірінші рет көрдім. Иә, иә. Қасиетті құдай кесті. Дұрыс, дұрыс. Көрдіңіз ба? Ақсарасын бүйтіп. Сізге рахмет айтып жатқан. Рахмет айтып жатқан. Алла аман болыңдар деді ғой. Алла тауға деді ғой. Мен бір жолдасым бар. Ахпаята бирөө. Ана жакта берген бар. Тойлорун
Kutlu olsun. Kuda kudayım, kudalarlar. Bəriniz de dendiriniz sağ olsun. Buna osu şanırakka baldarınızı akelip, bir balanı, iki balayı etip osu jatırge sizler. Baldar bakıttı olsun. Ömürün mängilik olsun. Dendiri sağ olup, atanalarına sonday süykümde, jağımda benesin kursetsin. Dendirine sağ olsun. Aman esin osu toy topırmen, jaksılık ben, koşuluk benin osunday jaksı olup ötsin. Toyların öte ademi küştü, zatlarınız da akelip kursetip atsınlar. Bәрің де қайрым берсін. Осы жақтың құда-құдағайлары да келіп жатқан алыста құда-құдағайлары да бәрің дегендер сау болып, амандыққа жасын, деніміз сау болып, осындай той топыр қуаныш жақсылыққа кездесе берейік. Сонда ол киер тұрсаң әлеп отыр мен мама. Тұрсаң мама. Mama şaşırsın. Но мамасы бұсара. Енді мынау бір қатар көшеп, ананың парызы дейді ғой. Біз енді майда шығады, өздері несібесіне қарап алды келдік. Енді біз дүние болмайды енді әшейін. Дәнекер ғой енді жүрге жарады. Балаларға жаңа үй болған сәйте болыз. Азынала чейрақ жергенімізді әкелдік. Соны қалғанымызды. Жаңа ұлтарымның келіні. Жанботанкі. Нұрбек ата шақырды. Ağayın toğuz. Ağayın toğuz. Ağayın toğuz.
Жанада мына жерге үлкен құдай бәрекет. Құдайдың інісі. Су кісіге арнап әкеттім мына. Біздің жаңа Шымкенттің шапандары. Бізде үлкен құрметтейтін бұл шапан дегенді. Сол үшін өзім шапсам дедім. Құдан қайда? Ол құда сізге осындай қажетіңіз құда болса. Келін алып, біздің Шымкенттен келін алыңыз. Жажаға тұрып барып алыңыз, жажаға. Тұрып барып. Иә, барып алыңыз, барып, бері қарап. Сізге де жұрт болсын осындай той. Құдай қаласа сіздердің де тойларыңызға келе берейік өстіп. Ал. Көйегіміз. Ал, түсірсін. Енді қарай, мынаны біреуге беріңіз. Менің нем бітті. Нұрғұл құдағи қайда? Ал? Нұрғұл келін не қалсын? Махаббат жастығы дейді бұны. Махаббат жастығы. Жан екеуінің жастығы. Екеуінің кроваттарының несі, покрывал сыртына жағады. Спальни десе кроват. Кроват. Под подушку дейді жаңа. Төзек салады. Төзек салатын кісі деген болады екен ғой. Төзек кім салады екен не? Жанбота тварыға бері бері ана көшіп кетеді. Жанбота. Ашық атып кетеді. Сен жаңа қайда? Мына терезесінің пердесі тұттырып әдеген тұта саласта дайын. Үлдіме подсвет күтті. Иә, ана кроватына несіне мебеліне подсвет болады. Сөздермен. Ана пердесі тағы да тұр. Ана сұңқаның бетіне жанбота. Мына жаңа бокалдары сосын шетінен. Кристалл бокалдар, кристалл. Шыңылдап көрсетсе ясын. Ой, күсер. Кристалл бокал дейді.
Просто иди. Чайник фарфоровый. Чайник фарфоровый. Бағасын айта салыңыз сразу. Бағасын айтып қойыңыз арасында. Бағасын оң, баға жетпейді. Суретінен қарап бағасын білемесе. Айта сүйбеті көп, сонша ақшасын. Ер адамдар отыр бәтті дейді ғой, тесе көріп. Ер қайқа отырамыз. Ер қайқа отырамыз. Аяқ жоқ шығамай жатыр. Мына қағазды қолдамын дай. На. Құлағы сұрап айтты, бағасын айтып отырсыз, сіздерге заказ беремін. Пышақты несі Сатып алдыңыз 500 Закуска салатын тарелкелер ғой анау. Закуска. Қазақ салатын. Құйғана керек болды. Құйғана керек болды. Жуан деп шаршайтын шығар ғой. Адам тазап, қолтазбайды. Жәнес.
Kızınız bolsa yetip beriniz. Jaqslab pasuda alıp berip beriniz. Ha, poiz ha. Bar barmaydı qoy. Nege oy bo? Sıq tap ketedi ol jaqqa barıp. O jaqda oy bo tar salqında ne qalam. O yerde toğıp jürgen yer jaqqa. Qala dinikke salıp alamız bir. Marazinikke bargasın. Ana jerde ek kinemi bar. Сүйт қыдырдамыз. Жо, өзім де бара салам сіздермен еріп. Сіз қыдырамайсыз. Шошып қаласыз. Специалистер орайды. Иә. Сіз орай алмай қаламыз сосын. Kız aşkı. Жасауларыңыз жақсы екен, өте жақсы екен. 5 деген баға қойдық. Жартысы қалып кетті алды, не қыламыз оны? Сәйкес балалар бақытты болсын. Бозасы әкелген әсер, әйелі, ұтыстарыңыз сияқты. Іңкәріміз мәңгі жайнап жүрсін. Екеуінің екесінің ұзағынан сүйіндірсін. Сіздер менен мынау қайным болады, немере қайным. Мәңгі енді ағайын туғандары, үлкен бір ат пайдайтын ағайынның сондай үлкен отаулар орда қайнасын, есіктерінен кісі кетпесін. Келген сапарларыңыз сәтті болып, енді сіздер де осы балалардың қызық қуанышына бөлене беріңіздер. Енді осы төсек орнына енді мына Алматы жақтарда осылай баға береді. Сондықтан біз де сол бағамызды беріп отырмыз. Енді ұзағынан сүйіндірсін. Hal. Привет, меня зовут Новин. А Бюлем Нюшат. Пожалуйста. А, между тем, вот Назик Филисовичем. На кем я зовут папа мной Ханнаса? Шарипа. Шарипа, кем? А, Джанин. Шарипа. Все, хусай рекес. Да, Акшай, Акин Куза. Мен мен. Ақын ақын. Сарыңыз. Тұғын қашым жүрген. Сұрамасы ойнап жүрген. Ariza yok. Git kal, ver git. Yok, kıyasın.
Hadi kişi geldi mi? Kişi geldi. Красав чигжезен уртсурган шахса. Жок мен. Ал режимиз. Кенжепсиз мына керек. Біз байтерекке келіп түсіп жатқан кезіміз. Бул байтерек. А давай, бака, баста. Бурём, бурём, бурём. Давай. Тотом. Ananın özel nesil mi var? Tüm bol, tüm. Tüm kadar espri çıkartıyor. Bu atışık diye. Zulanya kutsar. Tam mı? Kana jogarda kızıktın bari jogarda jüre beriñizler. Mina papa mina. Al Astana'nın görünüşün. Tanıştır jerimiz. Şoşun korğanın üstünde de var. Ukar üniversitet kursatsız, üniversitet kajir donuyorsun. Yevrazki üniversitet kajir donuyorsun kursat. Балкон мен балкон. Эсе университет. Бизде жоқ университет. Титаник деген аны. Титаник деген аны. Мен байтеректің ішіне, қыз байтеректің ішіне қадыр жүрген бейне сурет. Тұра беріңіздер, мен айланып келем қазір. Астананың көрінісін суретке түсіріп алайын.
Привет, Астана! Тілек ба, бірде айтып беріңіз, мама. Тілек айтып беріңіз. Әмин айтқаныңыз болсын. Әмин айтқаныңыз болсын. Естелік болсын бір ауыз сөзіңіз болсын. Қыздарыңыз аман есен кетсіндер, бақыт болар. Рахмет, әмин. Amin, айтқаныңыз келсін. Обастам. Ал, Үңкер, баста. Ойшай, айтпай, бүйбіте. Бүйбіте, бүйбіте алмай екен. Қазақстанда. 17 мемлекет қойды. Бүйбітелік пен тапқан мүмкінсі, Ал өздеріңізді таныстырып жіберіңіздер бір-бірден. Менің кардиомамасымын, Шымкардың жәнеті мамасымын. Сіз таныстырыңыздер. Ал Үңкер, кезек өзіңде. Аме, маме, бабам болсын. Молодец, нағыз өз баласы. Ал папа сөйле. Ал Арайка сөйле. Не молодец. Мен зай құдағымын. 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 Әліне құдағымын. Құдағымын. Атенесі. Папасы. Мамасы, папасы. Менің папам, екі папам. Құдағымын. Папасы. Біраз бақытты болсын. Рахмет. Мен Үңкермен Жәнібектің папасының. Құдамен құдағиымыз бірге жүрмін, мені баладарымның арқасында осы, баладарым бақытты болсын, барлықтарымызда осы жақсылық қуаныш тілеймін, жақсылық болсын осында. Айтқаныңыз келсін, қабыл болсын. Әмин. Сен кімсің? Сен кімсің? Сен кімсің? Қай жақтан келген баласың? Ай, таныстыр жер өзің. Тардан бізге. Жеп-жеп тұра бересің бе? Бірінші жеп продуктаны. Е, не ше? Байтеректен. Мына жерге бір қапын, бір қапын. Таңды осын шын айтып тұр ма? Жоқ. Мен айтып отырмын деп. Түнінде жүрегім айтып отыр. Қиымаймын деп мына жерге айтып отырсың ба? Нұркім. Ой, Астана тема екен. Жүріңіз, жүріңіз. Мынау думанның іші. Әже мама, отаның мамасы. Біз думанның ішінде аралап, қыдырып жүрміз.
Міне осы жаққа қарай жүресіздер. Қандай қараңыздар? Мынау думанның іші сөйлеңіз, құда деп. Думан өте әдемі. Қалай қыдырып жүрсіздер, көңіл күйлеріңіз қалай? Әже. Қане. Бір қарап бұлар. Тілек айтқаныңыз, көңіл күйіңіз қалай? Мына сылдырлаған су, құлақ. Өз тілегіңіз айтады. Қандай сезімдесіз, көңіл күйіңіз қалай? Мынаған айтпаймын. Жәже өзіңіз сөйлеп жіберіңіз, бір тілегіңізді айтып жіберіңіз. Сіздер тілек айта бастаңыз деп. Жоқ, өзіңіз енді. Әмін айтқаныңыз болсын. Қау болсын тілегіңіз. Ой, рахмет, сіздерге бақыт тілейміз. Ой, айтам,
А меня ты не снимешь? Да ладно. Она как? Эй, балки. Она молчала. Иди сюда. А, моя девочка. А нет. На кирпич пал. А сын, сын за что рискуешь? Ой, рахмет, амин. Қандай керемет, я, мына балық. Дәу, көң балық екен. Қандай қозғалыстар, қандай қимыл. О, ана балықтар. Жерде олар ұйықтап атып қойдым, я? Ұйықтап атыр екен. Ана ага ричип кала тамагдайм. Ал айта бериңиз. Қалғандарыңыз сөз естіп, мен басқа кезде сөйлеп көрген кезде. Кім жай жеп қалды? Айта бер. Достар тыныш. Ауыздарың қабырласын, бірақ үн шықпасын. Ал сен ғана тыныштық қосаң, атамызға жақсы тілек, жақсы ниет беріп отқан жаныңызға. Құдалар өзі сіз сөйлеңіздер, айтпайсыз. Айтпайсыз, құдай сөйлеңіз. Кімді сөйлеңіз? Құдай енді мынау темір қаналдыр жібер. Құлап ассақ кеметтіміз. Сөз қалар өз қадымын көзіздер өскен қазақпыз. Ендіше үлкенімізден күнелдің көзі асылдың сынып отыр отамыздарында. Бұрынғыларын сүйе алып құрайық. Сапамыздан жақсы деге сегім. Енкер? Мен отарға тештік берсін, абырай берсін. Мен сағымда жеткен шеңдерім жетіп. Әмін. Сіз өзіңізді? Сәңдіп мен жаңа, мен үйкісім. Құш ой, той бөтінді. Қойыңа келсін жастар, біз келсе, келеміз келмесі, осымен кетеміз. Мен келім тұр отқан жоқым. Ешқандай жамашылық көрме, тапқаным да берекелі болсын. Әмін. Отаным да мереке өздімесін. Нашырақтарын қыздығын, рахатын көріп, өсі бөлемі. Келді ма? Әмін айтқаныз келсін. Әмін айтқаныз келсін. Бақыт
болсын, жерден сау болсын, құр жатқан шығарылар дейіп, жағы, одағы айналысын, сіздердің айтқан тілектеріңіздің барлығы Алланың құлағына шалсын, келген, білет құлағына жаңа, келдірсін, аман есен үйлеріңізге жетіңізде, және әрақтар қарай. Араласа береміз ғой, келіп тұрыңыздар Астанаға. Сіздерге рахмет. Ал енді дендеріңіз сау болсын, бастарыңыз аман болсын. Жолда аман есен үйлерің болмайды. Қазір тілеп жатқан тілектердің барлығы жаңағы әне күннен бері өзі айтылып жатыр. Ауылдың ақсақалдары да айтты, міне енді одан кейін өзіміз ағайын туыс, ең жақсы, жақын жанашырлардың барлығы жақсы тілектер айтып жатыр, міне 2-3 күн болды. Осының бәрі шынында Алланың құлағына шалсын. Әмин. Барлығында жаңа екі баланың бақыты үшін. Негізі бұл екеуі жаман болмайды. Осындай жақсы, екі жақтың жақсы ата-аналар тұрғанда, ағайын туыстары тұрғанда жаман болуы мүмкін де емес. Аллаға тәубе дейміз бұған. Сондықтан енді сіздерге тілейтінім мен зор денсаулық, өстіп жаңа Астана мен Шымқаланың арасын үлкен керуен қылып, шалқытып, Алла амандық берсе жаңағы Талкөлдің ішінде, Астана Шымкент арасында Талкөл жүретінде жағдайға келтірейік. Бұл енді екі жақтан құда мен құда қидар едім. Біреулеріңіз Павлодар, біреулеріңіз Шымкент. Осы екі жақтан келіп, ел орданың төрінде думандатып тойлаттық. Бағанада есікті көріп тұрғандарға риза болып жатырмыз. Бұл не? Біздің егемендігімізді алған. Сондықтан енді бәріміз денсау. Мені жаңа құдағи сіз айтып жатырсыз. Бізде Моңғолиядан келген қазақ енді бір өз атын айтпаса көкөл өз атын неге шақырады? Мына балаға айтады деген бізде енді Алла болмаса бізде балаға айтады деген енді санамды. Мына қайнағамыз мен енді әркім күйеу өз алған жерге бір мақтау керек қой. Бұл істерді жолдасың бақытжан. Ақ батамыз тақ болсын, ақ ордаға бақ қонсын, жас отауға бас қосылсын. Алла мың бір пәлесінен сақтасын, жүз бір қатерінен сақтасын, көзіне көзімнен сақтасын, тілінен тілінен сақтасын, кезімнің кезімінен сақтасын. Осының барлығын бәріне аманаттың ажылы аулақ болып, денің сау болсын. Бізге берген өзінің құда қаласа келешегінде өзінің ата болып болсын деп құда болып атқарып жүреді. Тілек барамыз мінекей, тақыртты болып.